Ассаламу алейкум, назарларыңызда. Бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары, өздеріңізбен бірге Данияр Орал, алдымен Әлқисса. Жаңа өзен халқы қаңтардың 15-ші күні өтетін сайлауға қатысуы тиіс. Елбасы Конституциялық кеңестің жаңа өзендегі дауыс беруді кейінге шегеру жөніндегі шешіміне вето қойды. Баға саясаты бас бермей барады. Еліміздің көптеген аймақтарында ет бағасы шарықтап кетті. 40 жыл қырғын болса да ажалды өледі. Өз басына тапаншадан оғатқан Польшаның әскери прокуроры ауыр жарақат алса да аман қалды. Бабалар өсиеті ұрпаққа үлгі. Ақтөбеде автобусқа мінген жолаушылар қазақтың ұлы тұлғаларының ұлағатты сөздерін оқып жүреді. Жаңа өзен халқы қаңтардың 15 күні дауыс беруге қатысуы тиіс. Бүгін мемлекет басшысы жаңа өзенде сайлау өткізбеу туралы Конституциялық кеңестің шешіміне вето жариялап қарсылық білдірді. Бұл ақпарат Ақорданың ресми сайтында хабарланды. Жаңа өзенде сайлау өткізбеу қала тұрғындарының конституциялық құқығын шектейді. Сондықтан әрбір тұрғын дауыс беру үшін жаңа өзендегі сайлау қаңтардың 15 күні өтуі тиіс деп санайды президент. Бұған дейін конституциялық кеңес жаңа өзенде сайлау өткізбеу туралы шешім қабылдаған болатын. Енді президенттің ұстанымына байланысты конституциялық кеңес ертең отырыс өткізбек. Жаппай, кешіріңіздер, көп ұзамай ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілеттілігі артуы мүмкін. Онда істейтін мамандар бүгінгідей әскери қызметкер емес, арнайы мемлекеттік органның өкілі болмақ. Бүгін парламент сенатының комитетінде тиісті заң жобасы қаралды. Атау өзгерсе де заңға сай қауіпсіздік комитетінің қызметкерлеріне әскери шендеріне лайық екендерін дәлелдеп қайта аттестациядан өтеді. Алайда комитет мамандары сенаторлардан аттестациялауды алып тастауды сұрап отыр. Жиында сондай-ақ қауіпсіздік комитетіне қол сұқпау мәртебесін беру-бермеу мәселесі де қызу пікір таласы туғызды. Ұлттық қауіпсіздік қызметі төрағасының орынбасары заңға ұсынған өзгерістерін барынша қорғауда. Көздегені қарамағындағылардың жеке басына қол сұқпаушылық мәртебесін алып беру. Госман Амрин комитет қызметкерлерінің жолда тоқтатылып, тексерілмеуін сұрауда. Алайда қызу пікір талас жүргізген сенаторлар бұл өтінішті қанағаттандырмады. Яғни полиция қызметкерлеріне ұлттық қауіпсіздік комитетінің мамандарын жолда тоқтатып, тексеріп, тіпті әкімшілік қамауға алу құқығы қалдырылды. Егер олардың қызметкерлері арнайы тапсырмамен жолға шыққанда мұй қызметкерлері тоқтатып тексеріс жүргізетін болса, құпия операция құрдымға кетеді ғой. Сондықтан ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлерін тексермеу керек. Сенаторлар ұлттық қауіпсіздік қызметін қол сұқпаушылық мәртебесінен айырып қана қоймай, олардан аттестациядан өтуді талап етті. Себебі әскери санаттан арнайы қызметкер дәрежесіне ауысқанда қауіпсіздік комитетінің мамандарына қосымша аттестациядан өту қажет. Заң талабы сондай, яғни әскери шеніне лайық екенін қайта дәлелдеуі тиіс. Әскери қызметтен арнайы қызметке ауысқанда маманның жұмыс ауқымы ауысуы мүмкін ғой. Қызметтік міндеті де өзгереді. Сондықтан олар қайта аттестациядан өтсін. Ол кедергі табызады бізге. Біз қазір әскери міндетті адамбыз, заң бойынша. Болашақта енді арнайы қызметкер боламыз. Сол әскери міндеттен арнайы міндетке өткенде, не үшін ол жаңадан аттестация өту керек? Ол бізге түсініксіз. Қажет емес. Комитеттің басты талабы қай органға ауысып, атауы қалай өзгерсе де әскери шендерін сақтап қалу. Айгүл Әдеппай, Виктор Джегерис, 7-ші арна. Жаппай тәртіпсіздіктер орын алған жаңа өзен қаласында үкіметтік комиссияның жұмысы аяқталды. Бұл туралы жаңа ғана үкімет отырысында айтылды, бірақ жұмыс бітті деген сөз емес. Қаланы қалпына келтірудегі шаралар жалғасады дейді бейне байланысқа шыққан үкіметтік комиссия жетекшісі Өмірзақ Шөкеев. Қазір қала толықтай бақылауда, тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұған негізінен жергілікті тұрғындар тартылған. Ал шығынға ұшыраған кәсіпкерлерге барынша жеңілдетілген несиелер ұсынылады. Жапа шеккен коммерциялық нысан иелері көмексіз қалмайды. Жаңа өзінде кәсіпкерлікті дамытудың 2012-2014 жылдарға арналған жоспары негізінде ниет білдіргендерге 5 миллион теңгелік несиелер беріледі. Несие барынша жеңілдетілген шарттармен ұсынылып отыр. Ал жұмыстан шығарылған мұнайшылар мәселесі де жіті назарда. Әзірге олардың 80% жұмысқа орналасу бойынша өтініш жазған. Сондай-ақ
Қазақстанның 5 аймағы жаңа өзенге 100 миллион тенгеден қаржы бөлтелінді жиында. Осы күн үкімет башысы жаңа өзен қаласын қалпына келтіруге арналған 5 бірдей қаулыны бекітті. Израиль парламентінде үлкен айқайшу болды. Білім және спорт жөніндегі комиссия жиынында екі депутат бет жыртысып қалған. Анастасия Михайлы мен Ралеп Маджалда арасындағы дау мектеп директорының оқушыларға ереуілге қатысуға рұқсат беру мәселесін талқылап жатқан кезде басталған. Қызу пікірталас кезінде Маджадла Мырза сөзін бөле берген Михайлыге аузын жабуын сұрап дөрекілік танытады. Бұған жауап ретінде Михайлы ханым алдындағы құтысына су құйып, қарсыласының үстіне шашып жіберген. Кнесетте ешкімнің әйелге тіл тигізуге хақы жоқ. Егер біздің парламентте әйелмен сөйлесуді білмейтін ер адамдар жиналса, елімнің және өз абыройымды қорғауға менің әлім жетеді. Алайда нәзік жанды депутаттың әрекетін партияластары қолдаған жоқ, ханымды Кнесет спикері Руби Ривлинде құптамады. Қайта этика жөндегі парламент комиссиясына Анастасия Михайлидің үстінен шағым түсірді. Оның айтуынша, мұндай қылық Израиль парламент үшін ұят жағдай. Нигерияда болып жатқан жаппай наразылық шеруі ереуілшілердің полициямен қақтығысына ұласып жатыр. Соңғы мәлімет бойынша 5 адам қаза тапқан, 16-сы жараланған. Кешеден бері жер-жерлерде жанармайдың қымбаттауына байланысты наразылық шаралары өтіп жатыр. Бүгін көшеге шыққан адам саны мыңдап саналады. Жаппай наразылық Гудлаш Джонатан бастаған биліктің жаңадан қабылданған шешімі себеп болған. Оған сай 1 қаңтардан бастап ел үкіметі мұнай өнімдеріне берілетін субсидияларды тоқтатты. Салдарынан жанармай бағасы бірден 2 есеге қымбаттап кеткен. Бүгін Нигерияда бензиннің 1 литрі 1 доллар. Батыс елдер үшін жанармай тек көлікке құятын бензин болса, біз үшін отынсыз тіршілік жоқ. Жанармай болмаса, бізде тіпті жарық та болмайды. Отынға тәуелдіміз. Ол қымбаттаса, азық түліктің де, басқа тауарлардың да бағасы шарықтап кетеді. Күніне бар болғаны 2 доллар табыс табатын жұрт, енді бензинге ақшаны қайдан тапсын? Шеру өткізуге сот рұқсат бермеген, бірақ тұрғындар бұған да қараған жоқ. Кано қаласында демонстранттар губернатордың кеңсесін басып алмақшы болған. Полиция көз жасаурататын газ шашып, аспанға оқ атты. Қанды қақтығыстар елдің қаржылық орталығы Лагос қаласында да болды. Ал өзге аймақтарда ұйымдастырылған шерулер бейбіт түрде өтіп жатыр. Павлодарда тағы бір педофил сотталды. Ол өткен жылдың мамыр айында 11 жасар қызды зорлаған. 32 жастағы азамат оқушыны мектеп алдынан күтіп алып, велосипедпен үйіне дейін жеткізіп тастауға қолқа салады. Жас өспірім қыз өз сыныптасының әкесі болғандықтан еш қарсылықсыз келсе кетеді. Алайда қылмыскер оны қаңырап бос тұрған зауытқа апарып зорлаған. Приговоры суда. Сот үкіміне сай ол 18 жылға бас бостандығынан айырылып, қатаң тәртіптегі түрмеде жазасын өтейді. Алайда өзінің кінәсін мойындаған жоқ. Ал осы өңірдегі тағы бір педофилдің ісі әзірге сотқа жеткен жоқ. 46 жастағы азамат дәл туған күні қылмыс жасаған. Оған 4-ші сынып оқушы жәбірледі деген кінә тағылып отыр. Күдікті бұған дейін де зорлық-зомбылық үшін сотталыпты. Қарағандылық полиция қызметкерлері тәртіпке бағынбаған азаматты оңбай соққының астына алады. Таяқ жегендер қазір ауруханада жатыр. Ал төбелес басталғанда араша түскен азамат басынан жарақаттанды. Міне мына кадрларда полиция қызметкерлері жұлқынып жүрген әлдекімдерді ұрып жатқаны анық көрінеді. Дөңгелек жөндейтін цехтағы бейне камералар оқиғаны қалтқысыз түсіріп алған. Сыртта жүретін полиция нарядына өтіп бара жатқан азаматтардан көшеде екі азаматтың төбелесіп жатқан жөнінде ақпарат түскеннен кейін наряд оқиға болған жерге барып, шынымен екі адамның өзара төбелесіп жатқанын көріп, айырмақшы болғанда полиция қызметкерлеріне қарсылық көрсеткен екі адам. Оңбай соққыға жығылған азаматтарға сот медициналық сараптамасы тағайындалды. Соның нәтижесінде оқиғаның ақ қарасы анықталмақ. Жаңалықтарымыздың жалғасынан көретіндеріңіз. Баға саясаты бас бермей барады. Еліміздің көптеген аймақтарында ет бағасы шарықтап кетті. Бүгін орталық сайлау комиссиясы тағы да бір қатар кандидаттарды партиялық тізімнен шығартып бастады.
Бабалар өсиеті ұрпаққа үлгі. Ақтөбеде автобусқа мінген жолаушылар қазақтың ұлы тұлғаларының ұлағат сөздерін оқып жүреді. Жесең түске, жемесең түске кіретін еттің нарқы тағы да шарықтап кетті. Кей жерлерде оның келісі 1700 теңгеге дейін қымбаттаған. Ал қысты соғымсыз өткізбейтін қазақ үшін бұл қиынның қиыны болып тұр. Бетімен кеткен базар нарқын қадағалауы тиіс мамандар болса шарасыз. Алып сатарлар да бағаның бұлайша құбылуына қуанып отырған жоқ. Сонда етті қымбаттатып отырған кім? Тараптардың пікірін тілшіміз Кенже Кәрібаева таразылады. Ет бағасы әсіресе шығыста шарықтап кетті. 1200 теңгеден сатылып келген сыйыр етінің келесі бір күннің ішінде 1700 теңгеге бірақ секірді. Халықтың да қалтасына қарап көсілуіне тура кептір. Қазір тұрғындар етті жіліктеп емес, грамдап алатын болған. Ет алсам, міндетті түрде оның қасына тауықтың етін алам. Әйтеуір тауықтың еті арзан ғой, осылай жасамасам болмайтын түрі бар. Жағдай өте қиын. Жағдайдың қиын екенін павлодарлық шенеуніктер де жақсы біледі. Себебі жаңа жыл мерекесі қарсаңында бұл аймақта еттің бағасы 1000 теңгеден 1500 теңгеге дейін қымбаттаған. Сонан бері базар нарқы төмендеген жоқ. Бірақ жергілікті атқамінерлер ертегіге сенген бала секілді. Түбі бір арзаншылық болады деп халықты жұбатудан әрі аса алмай отыр. Еттің бағасы төмендейді деп ойлаймыз. Шамалы төмендейді ол. Неге десеңіз, бір жағынан малдың саны төмендеп баратыр. Алып сатарларда етті қымбатқа сатып, қарық болып жатқан жоқ біз дейді. Айтуларынша шаруалардың қойып отырған бағасы қымбат. Аузлы ауруының шығуы да әрі қара санының азаюына әкеп соқтырған. Оның үстіне биыл сойыс малдың да саны күрт төмендеп кеткен. Енді еттің бағасы төмендемейді, но сол баға қалай болды, солай болады. Неге? Потому что аз ет, не жоқ, не выгодно сдавать. Ал елімізде жыл сайын 800 мың тонна ет өндіріледі екен. Бірақ соған қарамастан қарапайым халыққа ет жеп, қарық болудың орнына тауық етін талғажау етуіне тура келіп тұр. Кенже Кәрібаева, Майя Шуақбаева, Қуаныш Ғабдуллин, 7-ші арна. Ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков ет бағасын қымбаттап кетуіне алып сатарларды кінәлап отыр. Министрдің пайымдауынша, саудагерлер халықтың мерекелік көңіл күйін пайдаланып, ойына келгендерін істеген көрінеді. Еттің қымбаттауына ірі қараның індетке шалдығуы да экспортта келесерін тигізіп отырған жоқ дейді. Биылғы жылдың жемшөп көп болуына байланысты көп фермерлер малды соймай, оны одан ары өзінің қораларында қалдырып, азырақ сойып, сон нарықта ұсыныс аз болды. Бірақ бұдан кейін сол жиналған бордақыланған мал ертең ол сойуға жіберіледі. Сонда баға ол түседі. Еуропа елдеріндегі қаржылық қиынды қазақ экономикасына айтарлықтай әсер етпейді. Өткен жылды қорытындылаған ұлттық банк төрағасы Григорий Марченко осылай деп мәлімдеді. Бас банкердің есебінше өткен жыл Қазақстан үшін жемісті болды. Бір жылға инфляция деңгейі 7.4%. Яғни 11-ші жылы инфляция 6-8% деңгейінде болады деген болжам орындалды. Валюта нарығындағы жағдайда тұтастай алғанда тұрақты. Өткен 12 айда теңгенің орташа биржалық айырбастау бағамы 1 ақш доллар үшін 146.64 теңгені құраған. Бірақ 11-ші жылы шағын және орта бизнес саласына несие беру өткен жылдармен салыстырғанда біршама қысқарыпты. Осы және өзге де көрсеткіштерді ескерген бас банкер дағдарыстың екінші толқыны ел экономикасына көп кесірін тигізбейді деп отыр. Соңғы жетайдағы көрсеткіштер жаман емес. Дәл осы қарқын алдағы уақытта да, тіпті 2012 жылдың соңына дейін жалғасады деп ойлаймыз. Яғни елдегі қаржылық тұрақтылық сақталуы тиіс. Бірақ бәрі жақсы деп арқаны кеңге салып қарап отыруға тағы болмас. Сондықтан дағдарыстың екінші толқыны бар екенінде естен шығармау керек. Сондай бүгінгі бас қосуда ұлттық банк жаңа 5000 теңгелік банкноттардың жарыққа шыққанын хабарлады, бірақ бұл купюралар әлі айналымға түспеген, ал осыған дейін Самұрық сериясымен 10000 теңгеліктер шығарылған болатын. Алдағы уақытта өзге де теңге номиналдары жаңаша дизайнмен басылып шықпақ. Сондай ұлттық банк Қазақтың кемеңгер ұлдарының бірі Дінмұхамед Қонаевтың туғанына 100 жыл толуына орай 500 және 50 теңгелік монеталар шығарды.
Григорий Марченко журналистерге сұхбат беріп жүргенде Швейцария ұлттық банкінің төрағасы отставкаға кетті. Филипп Хильдебрандтың лауазымнан айырылуына әйелінің кесірі тиіпті. Былтыр тамыз айында швейцариялық франк әлсіремей тұрып, бас банкердің әйелі есепшотындағы бүткіл ақшаны долларға айырбастап алады. Артынша ұлттық валютаның бағамы арзандап, Хильдебрандт ханым 83 мың доллар пайда көреді. Қазір ерлі зайыптылар банктің құпия ақпаратын өз мақсаттарына пайдаланды деген күдік бар. Алайда қаржыгердің өзі бұған қатысым жоқ деп ақталуда. Әйелім қаржылық операцияларды маған айтпай жасаған, бірақ бүкіл құжаттарды егжей тегжейлі тексеріп, бәрін саралап шыққан соң, сөзімді дәлелдейтін дәйекті айғақтар табалмадым. Сондықтан қызметтен кету ең дұрысы осы болар. Швейцария ұлттық банкінің басшылығына уақытша Томас Йордан тағайындалды. Ол төраға орынбасары қызметін атқарып келген, ал орталық банкті кім басқаратын жөнде түпкілік шешім елдің федералдық кеңесінде қабылдануы тиіс. Польшаның әскери прокуроры Миколай Пшибыл баспасөз мәслихаты кезінде өз-өзіне тапаншадан оғатты. Өмірден баз кешкен прокурор Польшаның бұрынғы президенті Лех Качинскийдің өліміне себеп болған Ту-154 ұшағының апатына қатысты тергеумен айналысады. Миколай Пшибыл аталмыш істің барысында прокуратура тарапынан тілшілерге қысым көрсетілді деген айыпқа қатысты жиын өткізеді. Баспасөз мәслихаты кезінде ол 5 минуттық үзіліс жариялады, кабинеттен шығып кеткен тілшілер қарсы етіп атылған оқтың дауысын естіген. Хабарды естідік. Ең бастысы прокурордың өз аман. Полиция болса оқиғаның мән-жайын тергеуге бар күшін салып, тиісті шара қолданады. Өмірмен қоштаспақ болған әскери прокурор қазір аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлердің айтуынша оның өміріне ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Бүгін орталық сайлау комиссиясы парламент депутаттығына үміткер бірқатар кандидаттарды партиялық тізімнен шығарып тастады. Нұр Отаннан Владимир Бобров, социал-демократтардан Болат Әбілов пен Гүлжан Ерғалиева, ауыл партиясынан Қуаныш Әбуов саяси науқанға қатыспайды. Ал әділеттен Махаббат Жұтаев және Қазақстан патриоттар партиясынан Дәурен Ғайып сайлауға жіберілмеді. Атаған кандидаттар өз тапсырған декларацияларында миллиондаған теңгелер, ондаған мың ақш доллар, жылжымайтын мүлік объектілері, пәтерлер, жер учаскелер, автокөліктер, қоғамдар мен кәсіпорындардағы үлестерін көрсетпеген. Ал кешетінде байқаушыларды тіркеу рәсімі ресми аяқталды. Нәтижесінде алдағы сайлауды 800-ден астам байқаушы қадағалайды. Заң бұзушылықтар шығып қалса, онда қалғаралық байқаушылар әрине бұл заң бұзылғанын мына учаскелік комиссияның басшылары болсын, мүшелері болсын, оларға айтуға права алады. Сонда байқаушылар сайлау учаскесінде толтырылған хаттамаларды аймақтық учаскеге бірге апаруға құқылы. Сайлау жұмысына араласып, ұсыныстардан да білдіре алады. Алматыда тәуелсіз бақылаушыларға арнайы тренинг ұйымдастырылды. Себебі олар 15 қаңтарда өтетін парламент сайлауының ашық әрі әділ өтуін қадағалайды. Сондықтан мамандар еріктілерге сайлау туралы заңды жан-жақты түсіндіріп, құқықтары мен міндеттері жайлы мол мағлұмат берді. Халықтың саяси науқанға деген сенімін арттыра түседі, дейді мамандар. Бақылаушылардың дайындығы жүріп жатыр бүгін. Оларға жаңағы бақылаушы блокнотымен қалай жұмыс істеу керек деген, сайлау кезінде олардың қандай құқықтары бар, қандай міндеттері бар, заң бұзушылық кезінде не істеулері керек, осылардың бәрін үйретуіміз керек, үйретіп шығаруымыз керек және сол блокнотымен жұмыс істеудің жолдарын үйретуіміз керек. Себебі бақылаушының сайлау учаскесінде болу сайлауға деген сенімді артады. Кейбір заң бұзушылықтарға тоқтау салатындай, бөгет болатындай жағдайға жеткізеді. Бүгінгі тренингке қатысқан ерікті жастар мен тәуелсіз бақылаушылар алдағы жексенбіде Алматыдағы сайлау бөлімшелерінде жұмыс істейді. Олар сайлау кезінде кемшіліктер мен көз бояушылықтарға барынша тосқауыл қойып, дауыс беру нәтижелерінің шынайы болуын қадағалайды. Ал сайлау аяқталғасын өздерінің жанама қорытындысын шығарып, саяси науқанның қаншалықты әділ өткеніне баға бермек.
Қарағандылық көлік жүргізушілері көшеде қыр көрсететін жол полициясы қызметкерлеріне қарсы бірікті. Ойым төрағасы 2 жылдан бері жол полициясымен арадағы әңгімені бейне таспаға жазып, ғаламторға шығарумен әуестеніп жүрген құқық қорғаушы Руслан Лазута. Алғашқыда инспекторлармен жауласқан ол қазір жол полициясына көмектесіп жүр. Я когда водителям говорю, ни в коем случае не занимайтесь провокацией в отношении инспектора. Не для этого, в общем-то, наше движение создано. Қарағандылық қорғаушы Руслан Лазута 2 жылға жуық уақыт жол полицейлермен кездесуін бейнетаспаға түсіріп, ғаламторға шығарып жүр. Ол үшін көлігінің әйнегіне арнайы бейнетаспада орнатып алған. Енді жол полицейлермен Русланның арасында болған әр кездесу ғаламторда нағыз хитке айналған. Какой документ я вам должен выдать еще? Техпаспорт. Нету такого документа. Техпаспорт. Техпаспорт. Что это такое? Техпаспорт. Управление. Основание. Водительское. Как документ называется? Вы мне можете нормально сказать? Техпаспорт он называется. Техпаспорт. Техпаспорт, да? Техпаспорт. Хорошо. Я так понимаю, что инспектора не знают матчасть. Значит, для руководства. Передаю инспектору свидетельство о регистрации транспортного средства. То, что он называет техпаспортом. Без видимых протоколов это. Все, пожалуйста, пожалуйста. Он сам называет это техпаспортом. Көлікке бейнетаспа орнатып алу оңай. Алайда өз құқығын қорғау үшін алдымен әр жүргізуші жол ережесін жете білуі керек, дейді Руслан Лазута. Сондықтан ғаламторда құқықтық көмек қолын созуды сұрағандардың өтінішімен ол автоәуесқайларға көмек беру ұйымын құрыпты. Ұйым пайда болған 2 аптаның ішінде қарағандылық 40-тан астам жүргізуші тіркелді деп қонатсан кер. Бірақ ұйымның нақты отыратын жері жоқ. Дегенмен құқық қорғаушы автоәуесқайларды қорғайтын ұйымның Қазақстанның өзге де аймақтарына ауадай қажеттігіне сенімді. У меня происходили встречи в Астане. Мен соңғы жылдары Қазақстанның өзге де аумақтарын көлікпен жүріп өттім. Жол полициясының инспекторлардың қызметі әсіресе оңтүстік Қазақстан мен Астанада ақсап тұр. Тіпті мен кезіккен көп инспекторлар заңның не екенін түсінбейтін секілді. Осындай жол полицейлерімен құқықтық күресті күшейту үшін автоәуесқойлар қоғамын құрсақ дегенбіз. Жол полицейлерде бейнетаспаға түсіргіш юристтің әрекетінен зәрезеп болған болуы керек. Лазутамен бірге тізе қосып жұмыс жасауды жөндеп санапты. Қазір қарағандылық құқық қорғаушы тіпті ішкі істер департаментіне жиі қонаққа баратын болыпты. Ол аз десеңіз, жолдағы тәртіп сақшыларына құқық сақтау жөнінде семинарды өткізіп жүр. Да, действительно, дорожная полиция имеет договор. Автоәуесқойларға құқықтық көмек беру қауымдастығымен бірлесіп жұмыс жасап жүргеніміз рас. Жолдардағы жемқорлық фактілерін аластату үшін өзге де ұйымдармен бірлесе жұмыс жасауға дайынбыз. Соның әсері шығар, қазір облыстағы жол полициясы қызметкерлерінің арасындағы жемқорлық оқиғалары бұрынғы жылдармен салыстырғанда анағұрлым азайды. Лазута бастаған ұйыммен жол полицейлері алдағы уақытта да бірлесіп жұмыс жасаймыз деп отыр. Қазір құқық қорғаушы ұйымның аясын кеңітсем деген ойы да бар. Бек Әбиев, Еркеолан Тойболдин, 7 арна, Қарағандыдан. Ақтөбеде автобусқа мінген жолаушылар Қазақтың ұлы тұлғаларының өсиет сөздерін оқып жүр. Өйткені қаладағы барлық қоғамдық көліктерге ұлылардың суреттері мен нақыл сөздері жазылған плакаттар жапсырылған. Билердің өнегелі өсиет сөздері Ыбырай Алтынсарин, Қадыр Мырзалиннің тіл, өнер, ғылым туралы қанатты сөздері көпшілікті адалдыққа шақырады. Қазір жастар кітапханаға бармайды. Кітап оқуға зейіні төмен. Сондықтан қазір мына интернет агент деген мәселемен күресіп жатырмыз. Сол мақсатта мына қоғамдық көлікте көздеріне бадырайтып жазып қою мақсатында жазып қойдық. Осы жастарға үлгі болсын, жастар қазақша сөйлесін, ұлттық болмысымызды жойып алмайық деген мақсатта ілініп жатқан жайымыз бар. Қазпошта аялдамасы. Осылайша мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеруді мақсат тұтқан кондукторлар барлық аялдамаларды тек қазақ тілінде хабарлауға тырысып жатыр. Өйткені соңғы кездері қоғамдық көліктерде аялдамалардың атауы қазақ тілінде қате айтылып жүр деп шағымданғандар көп болыпты. Ал жастар жағы ұлы тұлғалардың әр сөзі біз үшін үлгі өнеге дейді. Мен дейтін оларды көрген кезде өзіме жақсы қабылдадым. Мен де олар сияқты талпынып, олар солар сияқты болғым келеді. Қазір қаладағы қоғамдық көліктерге 21 тұлғаның портреті ілінген, болашақта жас қаламгерлер де көпшілікке насихатталмақ. Сондай-ақ қызмет ұсынушы мекеме басшылары алдағы уақытта автобустарда тек Қазақтың патриоттық әндері шырқалатын болады деп отыр. 7 арна шынайы әрі сенімді ақпарат көзі. Келесі дидарласқанша дін аман болайық. Алда әлі әріптесім жігер әзберген спорт әлеміндегі ең соңғы жаңалықтармен таныстырады.
Көрсөтүлүмдүн демеушиси Казцинк компаниясы. Спонсор показа компания Казцинк. Кешарак, Астана баскетбол клубы Казандық 12-ті қабылдап, 68-87 есебімен ұтылып қалды. Кездесудің бірінші жартысында Астана жігіттері алда келе жатқан еді, алайда екінші кезеңде қарсыластар таразы басын теңестіріп қана қоймай, алға шықты. Ойын аяқталғанға дейін қазандықтар есеп айырмасын ұлғайтып үлгерді. Осы кездесуде Астана клубынан Роул Маршалл 21 ұпай еншілесе, Джерри Джонсон 15 ұпай жинады. Өткен маусымда Еуропа кубогын ұтып алған Оникс биыл Еуролиганың үздік 16 командасына еніп отыр. Сондықтан мұндай азулы клубпен бәсекелесу оңай болмайды. Болмай тұр дейді Астана бапкері Матео Баничиоли. Осылайша Астана плей-офф сынына шығу жағдайын ашарлатып алды. Қазақстандық команда А тобындағы 9 ұжымның ішінде 6-шы орында келеді. Шайбалы хоккейден Қазақстан чемпионатында көш бастап келе жатқан атыраулық Бейбарыс кезекті ірі жеңісіне қол жеткізді. Бұл жолы мұнайлы өлке хоккейшілері Қазцинк Торпедо 2 клубын 5-0 нәтижесімен тасталқан етті. Бірінші кезеңде Дерябин айдын иелерін алға шығарды. Екінші 20 минутта Бейбарыс есепті еселеп, соңғы кезеңде жауапсыз 3 шайба соқты. Осы ойында Шарифьянов дубльдің авторы атанды. Дакар додасының 8-ші кезеңін